Саламатсыздар ма студенттер? Бүгінгі өтетін жаңа тақырыбымыз атқарушы механизмдерді монтаждық функционалдық схемаларда белгіленуі. Бүгін біз атқарушы механизм түрлерімен және олардың белгіленуімен танысатын боламыз. Атқарушы механизмдер тік жүретін поршенді, айналатын поршенді, пневматикалық мембраналы қозғалтқыш, электрлі қозғалтқыш, электромагнитті соленоидтар болып бөлінеді. Кіріс шамаларында тік жүретін поршенді, айналатын поршенді атқарушы механизмдер қысымы 0,1 мен 10 мегапаскаль арасында, пневматикалық мембраналық қозғалтқыштарында 0,1 0,5 мегапаскаль аралығында жұмыс жасайды. Гидравликалық атқарушы механизмдер басқарушы және атқарушы механизмдерден тұрады. Гидроцилиндр немесе тура жүретін, немесе олар айналады. Бұлар кіріс шамасы басқарушы құрылғының жылжуы, немесе сұйықты поршенге жүретін қысым P, ал шығыс S валының жылжуы немесе айналуы болып табылады. Бұл атқарушы механизмдер жоғары жылдамдықпен жұмыс істейді және шығыс қуаты үлкен болады, сондықтан олар ауыл шаруашылық машиналарында және агрегаттарда кеңінен қолданылады. Пневматикалық атқарушы механизмдер құрылыс жағынан гидравликалық атқарушы механизмдер ұқсас болады. Олар конструкциясы қарапайым, үлкен қуатты бере алатындықтан және жоғары сапасына байланысты кең таралған. Пневматикалық атқарушы механизм статикалық характеристикасының мембранасының ауданына тура, ал пружинаның серпіліс әсеріне кері пропорционал болады. Шығысы S параметрлері аз өзгергенде механизмнің динамикасын инерциясыз буынның байланыстарымен сипаттауға болады. Гидравликалық және пневматикалық механизмдердің негізгі ортақ кемшіліктері баптау операциясының күрделілігі және оларға қуат көзі ретінде қосымша насос пен компрессорлардың керектігі. Бұл мембраналық пневмоцилиндр мембранадан, мембраналық дисктен, жұмыс камерасынан, үшінші корпустан, төртінші өзектен және бесінші пружина, яғни серпеден тұрады. Электромоторлы атқарушы механизм көбінесе асинхронды үш фазалы электромоторлар пайдаланады. Олардың беріліс функциялары инерциялық буындармен бірдей. Түрлендіру коэффициентін және уақыт тұрақтысын мотордың және немесе жұмыс машинасының механикалық сипаттамасына сәйкес айқындалады. Заманауи ауыл шаруашылық технологияларында өзінің үлкен жиілікті реттеу қабілетіне және жоғары сапасына байланысты жиіліктік электр жетекшілері кеңінен тарай бастады. Электронды жиілік түрлендіргіштер шығысында қажетті жиілікті кернеу бере алатындықтан электр моторының айнымалын бірқалыпты реттей алады. Бұл жиі қолданатын электрлік жетектер болып түрлері бар. Реттеуші органдар асу ретінде көрсетілген ленталы көлемдік, В деп отырған вибрациялық, үшіншісі В ленталы жылдамдықты, 4 тарелкалы, 5-ші шнекті, 6-шы секторлы, 7-ші тарелкалы клапан, 8-ші золотникті клапан, 9-ші айналушы жапқыш болып табылады. Бұл бізде реттеуші органдардың функционалдық принципиалдық схемаларда белгіленуі. Көлемдік типті реттеуші органдар заттың шығынын көлемді өзгерту арқылы реттейді. Мысалы, жем компоненттерін реттейтін ленталық дозаторлар, жем лента бункерлері түбінде орнатылған реттелінетін шебер заслонкасы бар воронка арқылы түсіріледі. Заслонка лента арқылы жем бітелмейтіндей болады. Яғни бұл жерде электр жетегі көріп тұрғандарыңыздай осы жерде орналасқан. Жылдамдық типті реттеуші өнімділігін лентаның қозғалу жылдамдығын өзгерту арқылы реттейді. Ол үшін электр жетекшісінің жиілігін немесе вариатордың беріліс коэффициентін өзгерту қажет. Вибрациялы реттеушілер затты түпсіз бункерден шығарады. Затты түсіру мөлшері электромагниттің түзетілген кернеуінің амплитудасына байланысты болады. Лотоктың корпусына қатты бекіткен электромагнит оны белгілі жиілікпен дірілдетеді. Бұлардың негізгі тиімділігі айналатын бөлшектердің жоқтығы және де инерциясын өнімділікті реттеу мүмкіндігі болып табылады. Тарелкалы реттеушілер бункерден майды түйіршіктерді заттарды реттеп беруге арналған. Оның формасы жалпақ дөңгелек тәрізді болады. Тарелка бункеріндегі астында орналасады және оны арнайы жиілік өзгертетін жетекші айналдырып тұрады. Бункер мен тарелка арасында заттың ағынының көлденең ауданына өзгертетін манжета мен пышақ орналасады.
дәлірек реттеуші пышақтың жүзін бұру арқылы және тарелканың айналу жылдамдығын өзгере отырып реттейді. Ішекті реттеуіштер майда түйіршіктерді заттарды реттеуге тиімді. Секторлы реттеуіштерде майда түйіршікті заттарды реттеуге арналған, оның конструкциясының негізгі бірнеше секторға қалқандармен бөлінген айналатын барабан болып табылады. Дросельді типті реттеуші орган газ бен сұйықтықтың шығынын олардың ағынының жылдамдығы мен кескін ауданына дросельді құрылғы арқылы өткенде реттеу арқылы реттейді. Тарелкалы клапан үшін бұл сипаттама конструктивті болып табылады. Золотникті клапан үшін саңлақ төртбұрыш болады. Дөңгелекті немесе төртбұрышты формалы айналатын жапқыш трубадағы қысымның түсіп кетуі аз болатын газдың шығынын реттеуге арналған. F тең болады 0,78. Жақсы ішінде 1 минус косинус фи. Фи жапқыштың бұрылу бұрышы